Қазақстанның Ақштағы елшілігі ашық есік күнін өткізді. Қазақ халқының мәдениеті және салт-дәстүрмен танысуға америкалықтардың қызығушылығы жоғары. Сол себепті Вашингтондағы елшіліктің алдына жиналған адам көп. Келушілердің назарына киіз үй мен қолөнер шеберлерінің туындылары ұсынылды. Қазақтың ұлттық биі паш етіліп, фольклорлық ұжым өнер көрсетті. Қонақтар көшпенді халықтың тұрмыс тіршілігімен танысты. Заманауи Қазақстанның жетістіктерін бағамдады. Еліміз туралы фильмді көріп, Қазақстанның әлеуетіне, бірегей архитектурасына тәнті болды. 10-шы жыл қатарынан ұйымдастырылған шараға америкалықтар әр түрлі штаттардан арнай келген. Әсіресе бұл ашық есік күн Нью-Йорк қаласының тұрғыны Дэвид Валера асыға күткен. Ол Қазақстанға жасаған сапары туралы келушілермен қуана бөлісті. I'm wearing what's called a traditional Kazakh shapan. Мынау ерлерге арналған ұлттық шапан, бас киімі де бар. Мен бүгінгі ашық есік күніне арнайы келдім. Қазақстанда өткізген күндерім жайлы айтқым келеді. Бұл мемлекеттен алған әсерім жайлы келушілермен бөлістім. Маған киіз үйдің іші ерекше ұнады. Әртүрлі ой өрнектер, қолөнер бұйымдары бар. Ал ұлттық киімдер тіпті көздің жауын алады. Менің әйелім Қазақстаннан. Сіздерді Вашингтонда көргенімізге қуаныштымыз. Қазақ елі қарқынды дамып келе жатқан мемлекет. Бүгінгі ашық есік күні жақсы өтті. Ал бауырсақтың дәмі тіл үйіреді.